Тақырыптан алыстамаймыз. Ақтөбе қаласында да жақында ғана жамап жасқа бетін тегістеп қойған жолдар қайта ырым-жырым болып жатыр. Толас жауған жауын жүргізушілерді әбігерге салуда. Қаланың қақ ортасында аяқ алып жүру мүмкін емес. Көшеде көлік шашыратып кеткен лай су жүргіншілердің үсті басын малмандай қылып су етуде. Жүргіншілерге арналған жолды да лай басып қалды. Бұл мамыр айында толас жауған жаңбырдың салдары. Су сорғыш көліктерде шаһарды судан тазартып үлгере алмай жатыр. Өткені облыс орталығындағы асфальт суын ағызып әкететін суағарлар жоқ. Жыл сайын Ақтөбеде жолдарды жөндеуге қыруар қаражат бөлінеді. Бірақ суағары жоқ жолдың сыйғы мынау. Жақында ғана жамап қойған асфальт төсеніштері шұрық тесік. Жаңбыр суы жолды ғана емес, жол жөндеу жұмыстарына арналып, қазынадан бөлінген қыруар қаражаты да шайып кетіп жатыр. Қаланың өзінде көшеде мына жаңбырдан ба дым көрінбейді, жолдардың бәрі не болғандықтан аварияда көп болып жатыр. Даже жаяу жүргіншілер тұрмақ, машинамен әрең жүресің жолда. Тесік бәрі жаңбырдың астында су болғандықтан тесіктің бәрі көрінбейді, сосын бәрі жайлап жүреді. Жүрген жеріміздің бәрі сон